Мен Баулиеваран жүзбесе тоостобун старшысы өз тобунан сұхбат алып, биздин колледждин билим алуучуларына кандай китеп окууга кеңеш беретини жайлы. Менин атым Кожа, 1963 жылы Казак фильм кино студиясында түшүрүлген. Автору Бербес Апакбаев. Фильм өткөн гасырдын 50-ж жылдарындагы аул адамдарына аркау болгон окуя. Басты кейіпкер Кожа. Кожа акылды, бузук жана экесиз өскөн бала. Кожа бул фильмде көп нерселерге жолугады. Ашыкта болады, төбөлөшөдү, сабактан да чыгарылады. Тартибы жыналыстарда да каралат. Типтен мектептен чыгып кете жаздайды. Осы бузук жагдайларга Кожа кейде саналдыр, кейде билместикпен барады. Осыған қарамастан Кожа осы уақытқа дейін көрермендердің сүйікті кейіпкері болып келеді. Осы фильмді көрмеген адамдарға көруге кеңес беремін. Райымбек Түкеұлы қазіргі Алматы облысы Нарынқол ауданында дүниеге келген. Ол батыр әрі қолбасшы. Ұлы жүз албан ішіндегі Алжан руының Сырымбет тармағынан болады. Бірінші кітабы бас қаһарман Райымбектің бала кезінен бастап жігіт болып алғашқы ерлігін көрсеткенге дейінгі кезеңді қамтыған. Бұл кітап өте қызықты. Аман келді. 1938 жылы Лент фильм кино студиясында Алматы кино хроникалық кино студиясында қазақ режиссерлар қазақ көркем киносында тұңғыш түсірілген қазақтың тұңғыш дыбысты фильмі. Маған ұнайтын кітаптардың ішінен мен «Дыхание растворяется в воздухе» алдым. Бұл кітап 2016 жылы жарыққа шығады. Автор Пол Калантини. Бұл кітап жайлы қысқаша айта кетсем, 37 жасында өкпенінің қатерлі ісігімен ауырған нейрохирург жайында. Өзінің ауруының емі жоқ екенін біле тұра басқа науқастарға көмектеседі және өзінің денсаулығына немқұрайлы қарайды. Менің таңдаған кітабым Абай жолы. Абай жолы қазақ жазушысы Мұхтар Әуезовтің тұңғыш тарихи романы болып есептеледі. Абай жолы қазақтың ең алғашқы романы эпопея болып саналады. Ол бірнеше жыл арасында бірнеше рет кітап болып жарыққа шыққан болатын. Яғни 1942 жылы бірінші кітап, 1947 жылы екінші кітап, 1952 жылы үшінші кітап, 1956 жылы төртінші кітап болып жарыққа шыққан. Мен таңдаған кітап «Мәңгілік Балабене». «Мәңгілік Балабене» Роза Мұқанованың шығармасы. Шығарма меңгеріп қалған 16-17 жасар Ләйләнің өмірінде қиындықтары туралы. Ләйлә семей полигонынан зардап шеккен адамдардың қатарында және ата-анасынан ерте айырылып, әпкесі Қатираның қолына түседі. Қатира оның қиындықтарына көмектесудің орнына оны кемсітумен өтеді. Және Ләйлә әр түн сайын аймен ғана сырласатын болған. Және де әңгіменің соңында Ләйлә да Ләйлә өлімімен және де Қатираның жалғызының тойының жүзеге аспауымен аяқтады. Бұл шығармадан ой түйетініміз шығарма семей полигон адамдарға тигізген зардаптары және де қиыншылықтары туралы айтылған. Және де адамның қиындығына күле қарамай түсіністікпен қарауды жөнге тартады. Көксерек адам мен табиғат арасындағы байланысты көрсететін шығарма. 1929 жылы Мұхтар Әуезов жазған. 1977 жылы қазақ, орыс, ағылшын тіліне кітап болып шығады. 1973 жылы осы фильмі түсіріледі. 1974 жылы 8 сәуірде Мәскеуде тұсаукесер өтеді. Мен таңдаған кітап Ақбілек романы. Ақбілек Жүсіпбек Аймауытовтың қаламынан туған психологиялық кітап. Кітап алғаш рет әйел теңдігі журналында 1927 жылы жарық көрген. Кітапта әйел теңдігі жайлы мәселелер қозғалады. Біздің қазақи отбасыда еркелеп өскен Ақбілек сұлудың өз жасы келгенде сүймеген адамына тұрмысқа шығып қатал тағдырдың сынына ілігуі жайлы мазмұндалады. Менің таңдаған кітабым «Гауһартас» кітабы. Бұл кітаптың авторы Олат Исабеков. «Гауһартас» 1975 жылы Қазақ фильм студиясы түсірген көркем фильмі де бар. Бұл шығарма Алматы облысындағы ауылда тұратын қарапайым отбасы туралы бейнеленген және тіршіліктері керемет бейнеленген.